Ирактағы наразылық шарасын жан шоққан төгіске ұласты қауіпсіздік күштері бір тәуліктің ішінде 45-тен астам азаматты атыпты. Тәртіп сақшылары Эн-Наджафедегі Иранның елшілігі өртке оранғаннан кейін қатал тәртіпті орнатқан. Оны жастар жағып жіберді. Содан кейін полиция қызметкерлері мен арнайы қызметтің мамандары бізге оғаша бастады. Құдды біздер күллі Иракты жағып жібергендей полиция қызметкерлері бізге көптеп газ шашса, арнайы қызметтің мамандары әскери оқ ашты. Марқұмдардың көбі Эн-Насариде қаза тапқан. Ол жерде азаматтар көпірді бұғаттап таң атқанша оны жаппақ болатын. Полиция кем дегенде 29 адамды атқан. Тағы 4 демонстрант Бағдатта көз жұмды. Олар Тигру өзені арқылы өтетін көпірде өздерінің позициясын ұстанған болатын. Құқық қорғаушылар резеңкелі оқтар мен әскери патрондарды қолданыпты. Иракта наразылық шарасы 1 қарашада басталды. Азаматтар жемқорлықты жойып, жұмыс орындары мен қамтамасыз етуді талап етті. Елде жұмыссыздық деңгейі 20%-ды, ал жастар арасындағы бұл көрсеткіш 25%-ды құрап отыр. Елдің үкімет басшысы реформа жасауға уәде беріп, алайда оны жүзеге асыру үшін уақыт керектігін ескерткен болатын. Кейін наразылық шарасына шыққан жандар премьердің отставкаға кеткендігін талап етті. Наразылық шаралары полициямен текетіреске ұласты. Құқық қорғаушылар көзден жас шығаратын газ бен әскери патрондармен оқ аша бастады. Ирактық бақ өкілдері таратқан ақпарға сүйенсек, наразылық шараларынан 300-ден астам адам қаза тауып, 15 мың адам түрлі дене жарақатын алған. Құтқарушылар албандық Дуррис қаласында қираған ғимараттардың арасынан мүрдені тапты. Осылайша Албанияда жер сілкінісінен қаза тапқан жандардың саны 42-ге жетті. Біздер құтқару жұмыстарын жасаудамыз. Бұл жерде 2 адамды іздестіріп жатырмыз. Операцияға Түркия, Солтүстік Македония мен жергілікті және Сербияның ішкі істер министрлігінің құтқарушылары жұмыстанып жатыр. Біздер бір адамның қай жерде екендігін анықтадық, оны шығарамыз, екінші адамды тапқанша іздестіреміз. Құтқарушылар үйінде астында қалған адамның мүрдесін алып шыққанда марқұмның туысы есін жоғалтыпты. Оған медициналық көмек қажет болған. Сейсенбі күні қуаттылығы 6.4 балды құрайды. Жер сілкінісі тіркелді. Ол 1979 жылдан кейінгі ең қуатты жер дүмпуі екен. Кейін 500 авторшок тіркелген. Кейбірінің қуаттылығы 5 балды құрапты. Жергілікті құтқарушыларға Италия, Грекия, Румыния мен Сербияның мамандары көмекке келген. Албанияның билігі Дуррис пен Туманда 30 күнге дейін төтенше жағдайды бекітті. Олар табиғаттың тосын сыйынан қатты зардап шеккен мыңдаған адам. Баспанасыз қалған зардап шеккендерге келер жылдың аяғына дейін жаңа баспана салып беруге билік уәде беріп отыр. Әзірге азаматтар стадиондардағы палаткалар мен туыстарының үйін жағалап күнелтуде. Жер сілкінісінен келген шығын әзірге есептелу жатыр. Сегізінші қаңтарда бірнеше полиция қызметкері Венесуэла астанасы Каракастың іргесіндегі көшелердің бірін күзетіп келе жатады. Кенеттен оларға оқ ашқан полиция қызметкерлері де оққа қарымта жауап беру үшін атысты бастап 5 адамды жаралапты. Кейін жараланғандар ауруханада көз жұмған. Бұл қаралы күн туралы Венесуэла элиталық қауіпсіздік күштерінің ресми есебі еді. Алайда куәгерлер мен тілшілер жинақтаған мәліметтер бұған қарама қайшы. Азаматтар кем дегенде бір марқұмды атыста емес үйінде өлтірді дегенді айтады. Қауіпсіздік күштері Аревалонның әйелі мен балаларын үйден шығарып жіберген. Оны үйде жалғыз қалдырып, кейін оны өлтіріпті. Бұл елде өлім жазасы жоқ, бірақ оны осылай өлтіреді. Біріккен ұлттар ұйымы мен кедей кепшік тұратын ауданның тұрғындары Венесуэланың элитті әскерін сотқа дейін өлім жазасын қолданады деп айыптауда. Біріккен ұлттар ұйымының шілдедегі есебінде олар өлім жазасын сынға алып, президент Николас Мадуродан аталмыш әскерилерді босатуды сұраған еді. Президент 2017 жылы кедей кепшік тұратын аудандарда қылмыстың саны артқасын осы әскерилерді жасақтаған еді. Бұл елдегі экономиканың құлдыраған кезіне тап болды. Аталмыш жасақ елдегі зорлық зомбылықты азайтуы тиіс еді. Бір оқтың тыртығы бар. Олар ұлымды қабырғаға қаратып тұрғызып, кейін оны өлтірген. Ол қылмыскер болмағасын оның есімін ақтап алуым керек. Бұл негізінде атыс емес еді.
Олар әйелдерді үйден шығарды. Ал Рамос болса үйде қалды. Біздерді анам тұратын ауданға апарды. Келгенде баспанымызға кіре алмадық. Себебі қауіпсіздік күштері барлық жерде. Не болғанын түсінген кезде оның мәйіті мәйітханада болды. Әрбір марқұмның өлімі туралы қара қағаздың зардап шеккен адам кеудесінен жарақат алғандығы жазылады. Сарапшылар болса, мұндай жарақатты азаматтар арнайы атқан кезде алады деп отыр. Эн-Наджаф қаласында болған наразылық шарасын басу үшін қолға алынған шаралардан 10 шақты адам қаза тапты. Азаматтарды уақытша медициналық орталықтарға да апарған. Ертеректе жексенбі күні Ирактың парламенті премьер-министр Эдель Абдулла Махдидің отставкасын қабылдаған болатын. Бұған дейін елдің барлық аумағында үкіметке қарсы наразылық шарасы ұйымдастырылды. Заң шығарушылар Махдидің үкімет мен премьер-министрдің өзі жаңа кабинет жасақталмайынша жұмыс жасайтындықтарын айтып өтті. Біздер қақтығыс барысында әскери патрондарды қолдан бас үшін батыл шешім қабылдап отырмыз. Өкінішке орай текетірес барысында біз ойламаған оқиғалар тіркелді. Үкімет оқиғалар қайталан бас үшін шараны қолға алуы керек еді. Осы жағдай менің қызметіммен кетуіммен өз шешімін таппақ. Бірақ наразылық шарасына шыққан жандар тоқтамаймыз деп отыр. Олар тек үкімет басшысының қызметінен кетіп қана қоймай, түгел жүйенің өзгергендігін қалайды. Олардың сөзінше елге әділетті және жемқорлыққа қарсы комитет керек. Иракта болған наразылық шарасы барысында 400-ден астам демонстрант көз жұмған, қанды қарған өткен бейсенбіде де болды. Ол күні 40 шақты адам мерт болыпты. Жолаушылары бар автобус Забайкалияда 15 метр биіктіктен қатып қалған Куэнгі өзеніне құлап қалды. Ол апаттан ауып төбесіне қонған, соның кесірінен 19 адам қаза тапты. Марқұмдардың қатарында 1 және 2 жасар кішкентай бала бар. Сондай ақ жарақаттанған жүргізушіде қаза тапқан тағы 22 адам түрлі дене жарақатын алды. Жалпы автобустың ішінде 43 жолаушы болған. Пациенты, которых мы эвакуировали, они стабильны. Біздер қауіпсіз жерге көшірген науқастардың жағдайы бір қалыпты. Нерчиндік орталық ауруханаға алып келген 8 науқасты 2 түтік ұшақпен жеткіздік. Олардың жағдайы ауыр, бірақ қалыпты. 3 науқастың жағдайы орташа деп бағалануда. Алдын-ала болжам бойынша жол көлік апаты автобустың алдыңғы дөңгелегіне зиян келгендіктен болуы мүмкін. Еще рано говорить о каких-то конкретных нарушениях. У нас есть информация, что қазір қандай да бір оқылық туралы айту ерте. Біздер бұл рейстік автобус Читадан Сретенск қаласына бағыт алған деген дерек бар. Апат автобус 60 шақырым жерді жүріп өткеннен кейін 15 метрлік биіктен құлап төбесіне қонғаннан кейін осындай қиын жағдайға тап болып отыр. Повлекло такие серьезные повреждения. Жергілікті тұрғындар апат автобуста оқылық болғасын немесе жылдамдықты асырғасын болуы мүмкін дейді. Едет очень быстро даже на таких автобустар жылдамдықты асырады, бұрылыстарда да қатты жүреді. Жүргізушілер тек жылдам діттеген жеріне баруды ойлайды. Забайкал өңірінің губернаторы апаттан қайтыс болған марқұмдардың туыстарына көңіл айтты. Өңірде қаралы күн жарияланыпты. Англияның атақты университеті орналасқан Кембридж қаласында Лондон көпір ауданында пышақпен жасалған шабуылдан қайтыс болған жандарды храмдарда жаппай еске алып жатыр. Жарақаттанған 5 адамның екеуі қайтыс болыпты. Бұлар Джек Мерритт пен Саския Джонс. Қос марқұмда Кембридж университетінің түлектері екеуі бірге оқимыз атты түрмеде отырған жандарды оқытатын бағдарламада жұмыс жасапты. Сұмдық оқиға. Біздер осы жерге келіп азаматтарға қолдау көрсетіп, олардың отбасы жайлы ойлайтындығымызды көрсеткіміз келеді.
Шабуыл жұма күні Лондон көпірінің қасында орналасқан Гильди ғимаратының қасында болған. Ол жерде бірге оқимыз бағдарламасының қатысушыларына арналған конференция болыпты. Шабуыл жасаған 28 жастағы Осман Хан екен. Ол да әлеуметтік бағдарламаның қатысушысы болыпты. Ол ғимаратқа шараның қатысушысы ретінде келген. Белгілі болғандай, Хан бұрын терроризм бабы бойынша сотталып, уақытынан бұрын бостандыққа шыққан. Шабуылдаған азаматтың белінде өзін өзі өлімге тігетін жарылғыш зат сияқты муляж болған. Ол азаматтарға пышақпен шабуылдаған кезде екі қызметкер оған тойтарыс беріпті. Кейін оларды батыр деп атады. Энди мен Лукаш оған тойтарыс берді. Олар өрт сөндіруге арналған құрылғы мен отырғышты қолданған. Кейін полиция қызметкері оны алып кетіпті. Шабуылдаған азаматты қамауға алған. Зардап шеккен екі адамның жағдайы қалыпты деп бағаланған. Бір әйел адам ауруханадан да шыққан. Премьер-министр Борис Джонсон шабуылды теракт деп атап, қауіпті қылмыскерлерді босату жағдайын қайта қарап шығуды тапсырды. Мен бұрыннан бері қауіпті қылмыс жасаған жандарды уақытынан бұрын босатпау керектігін айтып келемін. Біздерге қауіпті қылмыс жасаған әсіресе терроризм мен сотталғандарды уақытынан бұрын босатпауды әдетке айналдыру қажет. Менің ойымша осыны қоғам қалайды. Британ полициясы Стаффордтағы Осман ханның үйін түнтіп шықты. Тағы бір ер адамды тұтқындаған. Оның шабуылға қатысы бар ма жоқ па бұл жағы әлі белгісіз. Венесуэланың билігі Латын Америка елдеріне іріткі салуды бақылауда ұстайды дейді. Мұндай мәлімдемені Боливияның уақытша үкіметі жасады. Мадуро мырза өзінің туысқандарының арқасында жақында Боливияда болған террорды ұйымдастырды. Бұл террор Колумбия, чилиліктер мен перуліктерге де өз зиянын тигізді. Бұл нағыз Боливия мен өзге Латын Америка елдеріне қатысты болып шықты. Санта Крустың полиция департаменті қылмыстық жүйені тапқан. Қылмысты бұрынғы Боливияның президенті мен вице-президент басқарыпты. Құқық қорғаушылардың пікірінше есірткі тасымалдаушылардың да кінәсі бар. Ақш бұрыннан бері венесуэлық саясаткер Диас Дадо Кабелоны наркокартель Лос Солис ұйымымен байланысы бар болу мүмкін деп күдіктенген еді. Біздер қылмысты ашатын жүйені жасақтадық, олар есірткі қылмысымен айналысқан. Біздерде расталған мәліметтер бар. Жақында Боливияның үкіметі Моралеске қарсы қылмыстық іс қозғауды прокуратурадан сұраған еді. Оны кокаин өсіретін фермерлер жасаған наразылық шарасын ұйымдастырды деп айыптауда. Наразылық шарасы барысында азаматтар тас жолды жауып тастады. Соның кесірінен көптеген қалаларда азық-түлік пен бірінші қажеттілік тауарлар болмай қалды. Қазіргі таңда Моралес пен партияластары Мексикада паналап отыр. Олар Америка елдерінің ұйымы 20 қазанда Боливияда өткен сайлаудан олқылықтар тапқасын қарашада елден қаша жөнелген болатын. Ақштың конгрессмендер палатасы Дональд Трамптың әкімшілігін Қытайдың Синьцзянь өңіріндегі ұйғырлар мен өзге ұлт өкілдеріне жасалған жаншуға қарсы іс-әрекет жасайтын жаңа заң жобасын қабылдады. Егер құжатты сенат қабылдаса, президент қол қойса, Қытайдан келетін экспортқа шектеу қойылып, қытайлық шенділерге арналған санкция орнатылмақ. Ол заң жобасы сенат қыркүйекте бекіткен заң жобасына қарағанда қатал екен. Аталмыш заң жобасы Пекин тарапынан сынға ұшыраған еді. Жаңа заңнама президент ұйғырларға қарсы қылмысты сынға алып, Синьцзяньдағы оқыту орталықтарын жаппай жабуды көздейді. Сондай құжат Синьцзяньдағы орталыққа жауапты коммунистік партияның саяси бюросының бір мүшесіне қатысты санкцияны да орнатады. Мұндай қылмыстар 21-ші ғасырда жасалып жатқандығы жаға ұстатады. Біздер қылмыс болып жатқасын үндемей қала алмаймыз. Біздер мұндай іс-әрекетті доғаруын талап етуіміз керек. Сондай қытайлық билікті жауапкершілікке тартуымыз қажет. Біздер ұйғырлар мен өзге Қытайдың тұрғындарына қарсы қылмыспен мәдени геноцид жасауына қарсы шығуымыз керек.
Біркен ұлттар ұйымының дерегі бойынша оқыту орталықтары деген түрмелерде 1 миллионнан астам ұйғыр мен өзге ұлттың өкілдері бар. Алайда Пекин бірнеше мәрте орталықтарда ұйғырларға қатты қарап жатқандығын. Жоққа шығарған болатын олардың мәлімдемесінде мұндай орталықтарда мұсылмандарға кәсіби оқыту жұмыстары қолға алынған делінген. Егер аталмыш заңнама қабылданатын болса, Конгресс 120 тәуліктің ішінде жауапкершілікке тартылатын қытайлық шенділердің тізімін беруі тиіс. Оларға ақшқа кіруге және олардың банктық шоттарына бұғаттау шарасы қолға алынатын болады. Біріккен ұлттар ұйымы 2020 жылы әлем бойынша қанша адам гуманитарлық көмекке мұқтаж екендігін жариялады. Сондай ақ олар көмек үшін 29 миллиард доллардай қаражат жиналу керектігін де атап өтті. 2020 жылы 168 миллион адам гуманитарлық көмек пен қорғауға мұқтаж болады. Яғни әлемнің әрбір 45 азаматы көмекке зәру деген сөз. Біркен ұлттар ұйымының гуманитарлық көмек бойынша ресми өкілі Марк Лоукок бұл көрсеткіштер екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ең үлкен көрсеткіш екендігін айтады. Оның сөзінше 2022 жылы 200 миллион адам көмекке мұқтаж болады. Сондай ақ Лоукок 2019 жылы әлемнің кедей 33 елі экономикалық тоқырауға тап болғандықтан немесе тоқыраудың нақ алдында тұр дегенді айтып отыр. Бұл елдердің 12-сінде әлем планетасының 40% гуманитарлық көмекке мұқтаж. Қатерлі эпидемиялардың таралуы да қауіп төндіруде. Қатерлі аурулардың таралатын аумағы кеңейіп, денсаулық сақтау жүйесінің нашар жағдайы жанжалдар мен вакциналардың жетіспеушілігіне байланысты. Оларды бақылауда ұстау қиынға соғуда. Шын мәнінде Африкада биылғы жылдың 3 айында өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда қызылша 7 есе көп тіркеліп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы дәрігерлер мен медициналық орталықтарға жиі жасалатын шабуылдарға да алаңдап отыр. Мәселен, 2019 жылы осындай 790 шабуыл тіркелген, нәтижесінде 170-ден астам адам қаза тапқан. 2018 жылы 130-дан астам гуманитарлық қызметтің мамандары кісі қолынан қаза тауып, 130-ы ұрланған. Жалпы шабуылдың саны 400-ден асып жығылады. Елдердің ішінде ең көмекке зәру Йемен елі. Ол жерде жер шарындағы ең күрделі гуманитарлық тоқырау тіркелген. Тұрғындардың 80%, яғни 24 миллион адамға көмек керек. Сондай ақ Сириядағы қақтығыстың салдарынан бастау қалайтын босқындардың саны артып келеді. Африка елдері Сахараның оңтүстігі мен Латын Америкасында да жағдай қиындауда. Ұлыбританияда НАТО-ның саммиті аяқталды. АқШ-тың президенті ресми шара аяқталмастан бұрын еліне қайта оралды. Ол тіпті баста баспасөз конференциясында ұйымдастырмады. Ол өзінің твиттерінде екі күндік шара барысында бақта бірнеше мәрте сөйледім деп жазған. Дональд Трамп бүгінгі кездесу аяқталғасын қайтадан Вашингтонға ораламын. Мен НАТО-ның саммиті аяқталғаннан кейін баспасөз мәслихатын бермеймін. Себебі екі күн бойы біздер жақсы сөйлестік. Барлықтарыңыз үйлеріңізге аман есен жетіп алыңыз деп жазба қалдырған. Америкалық президент әлеуметтік парақшасына жазба қалдырмастан бұрын бақта таралып үлгерген бейне жазбаны көріп, Канаданың үкімет басшысын 200-ді екендігін айтты. Бейне жазбада Тюрдо Ұлыбритания, Франция мен Нидерланды басшыларымен бірге Букингем сарайында тұр. Сіз сол себепті кешіктіңіз бе? Баспасөз конференциясы 40 минутқа созылды. Бақандай 40 минутқа ұласты. Мен оның командасының мүшелері қатты таңғалған көрдім. Дональд Трамп журналистердің сұрағына жауап беріп тұрған кезде бейне жазба туралы қатысты ойымен де бөлісті. Ол шын мәнінде 200-ді екен. Шыны керек, Тюрдо жақсы жігіт. Мен оны жақсы адам деп есептеймін. Алайда мен оған жалпы ішкі өнімнің 2% төлемейсің деп шындықты айтқан едім. Бұл оған ұнамай қалыпты. Джастин Тюрдоның өзі болса, бейне жазбадағы сөзінің астарын түсіндіріп әлек. Ол баспасөз мәслихатында келесі үлкен жетіліктің саммиті қайда өтетіндігі туралы айтып жаттым дейді. Біздердің барлығымыз үлкен жетіліктің келесі жиыны Кэмп Дэвидте өтетіндігін естіп қуанып жаттық. Менің ойымша, бұл кенеттен айтылған хабарлама. Командаға мүше барлық елдердің лидерлері бұған қатты таңғалған еді.
Жалпы шараның өзге қатысушылары саммиттің жақсы өткендігін айтады. Мәселен, Түркия Балтық елдері мен Польшаны ресейлік агрессиядан қорғайтын жоспарға қарсы шықпады. 70 years on. 70 жыл өтсе де біздер НАТО-дағы барлық міндеттерді орындаудамыз. Осы міндет 29 елмен миллиардтаған адамның қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отыр. Бүгін біздер бейбіт өмір сүріп жатқандығымызда бұл альянстың мықтылығын білдіреді. Біздер бірге болсақ, біздерді ешкім жеңе алмайды. Сондай-ақ Дональд Трамп әскери альянстың тұрмыс тіршілігіне көптеп қаржы бөліп жатқан өзге елдерге ризашылығын жеткізді.